Ақтауда өрт сөндірушілер аялдамасы ашылды. 21-ші шағын аудандағы жол жиегінде орналасқан жолаушыларға арналған орын ерекше үлгіде жасалған. Аялдама Төтенше жағдайлар министрлігінің тапсырмасымен құтқарушылар күніне орай орнатылды. Өрт сөндірушілер аялдамасы қала тұрғындарының қауіпсіздік мәдениетін көтеру мақсатында орнатылды. Онда арнайы ережелер жазылған жадынамалар ілінген. Өрт сөндіру техникасы үлгісіндегі аялдама ақтаулықтарға тілсіз жау кезінде қалай қорғану керек екенін еске салады. Өрт қауіпсіздігі талаптары, ережелерімен өрт болған кезде қандай іс-әрекет жасау керек екенін соны танысып, ішінде батырлардың суреттері ілініп тұр. Одан басқа Қазақстан Республикасымызда жалғыз академиямыз бар, Азаматтық қорғау академиясы. Егер тұрғындар қызығушылық тудыртқан жағдайда оқуға қалай түсу керек екен, бәрі талаптары жазылған. Қазіргі таңда Қазақстан Республикасында саналы аялдама бар. Бұндай осындай форматта Маңғыстау облысында Ақтау қаласында осы единственный қазіргі бірінші рет салынып жатқан аялдама. Аялдаманың ашылу салтанатына төтеншіліктермен қатар сала ардагер де қатысты. Ол алдағы уақытта мұндай жерді теңіз жағалауында да жасақтау көзделгенін айтады. Үгіт-насихат ішінде жаңағы билбордтар бар. Таңертең болсын, түнізі болсын, балдар мектепке баратқанда ата-аналары осыны оқып, қауіпсіздік жағынан естеріне сақтау деп. Тағы да енді айта кетсек, осындай аялдама теңіз жағалауында да жасағымыз келіп отыр. Біздің суда құтқару қызметіміз бар. Құдай қаласа, сол жақтан да ашамыз деп ойлаймыз. Құтқарушылардың істеп жатқан жұмыстары, халық үшін ғой бәрі. Айта кетейік, жыл басынан бері қала аумағында 70-тен астам өрт оқиғасы тіркелді. Салдарынан 3 адам зардап шегіп, 2-і көз жұмды. Мамандардың айтуынша, өрттің дені тұрғын үйлерде жиі болады. Мөлдір Батырбай, Амангелді Тұрахмет, Тидар.